қайырлы күн көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Аяулы Мұратқызы. Қызылордада жекеменшік үйде газ баллоны атылып, бір адам ауруханаға түсті. Жарылыстың қатты болған сонша баспананың бір бөлігі қирады. Ал жарылыс болған сәт бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Өрт шығып тілсіз жау 182 шаршы метр аумақты тып-типыл еткен қызыл жалынды өшіруге 25 өрт сөндіруші мен 5 техника жұмылдырылды. 1,5 сағаттың ішінде өрт толығымен ауыздықталды. Төтеншеліктердің хабарлауынша апат кезінде үйде бір ғана адам болыпты. Зардап шеккен азаматты жедел жәрдем бригадасы ауруханаға жеткізген. 1984 жылғы тұрғынның беті мен қолын және мойнын күйік шалған екен. Қазір ол дәрігерлердің бақылауында. Қазір таңда өрттің шығу себебі анықталуда, өрт техникалық зертхана тағайындалды. Өрт жалпы 12 сағат 09 минутта сөндірілді. Осыған байланысты қала тұрғындары мен қонақтарына сұрайтынымыз, тұрғын үйде қауіпсіздік қарапайым өрт қауіпсіздік талаптарын сақтауды сұранамыз. Жаңаөзендегі жарылысты әлдекімдер қасақана жасауы мүмкін бе? Әлеуметтік желіде жер астындағы газ құбырын қазып, оқиға себебін анықтап жүрген жұмыс тобының видеосы тарады. Міне, сынған, сындырған жері. Міне, көрініп тұр көзге де. Осыдан газ кеткен. Мына трубаның қалыңдығы. Мынадан кету мүмкін емес. Двойной изоляция. Мынаның дәл қасында нән тас тұр. Мына видео, фото бәрі зат бар. Алайда облыстық төтенше жағдайлар департаменті мұндай тұжырымның ешқандай шындыққа жанаспайтын жеткізді. Қазір жүргізіліп жатқан сараптама бірнеше кезеңінен тұрады. Тереңірек зерттеу үшін бар жағдайды толық бағалауға жеттеді департаменттегілер. Сондай-ақ ведомство өкілдері жалған ақпарат таратқандар заң аясында жауапкершілікке тартылатынын ескертті. Айта кетейін, апта басында Жаңаөзенде екі қабатты үйде алапат жарылыс болып, 4 адам қаза тапқан еді. Алдын ала болжам бойынша жарылыс газ құбырынан кеткен ақаудан болуы мүмкін. Ауызашарға тамақ таратамын деп ажал құшты. Алматыда кәмелетке толмаған бозбаланы көлік қағып өлтірді. Қайғылы жағдай Абай көшесінде болған. Оқиғаның жазбасы желіде тарады. Онда жасөспірімнің жүйткіген көлік арасынан жүгіріп өтпек болғаны байқалады. Артынша оны қызыл түсті автомобиль жоғары жылдамдықпен соғып, бірнеше метрге шұрып жіберген. Алған жарақаттан азамат жан тапсырыпты. Жел қолданушылары марқұмның ораза тұтқандарға құрма мен ауыз су үлестіріп жүргенін айтады. Бірақ полиция департаменті бұл ақпаратты жоққа шығарды. Сөздерінше жаяу жүргінші рұқсат етілмеген жерден кесіп өтпек болған. Тойота маркалы автокөлікті тізгіндеген ай есімді азамат 1998 жылы туылған, жасөспірім 2007 жылы туған, ән есімді азаматты қағып, нәтижесінде ол бала медициналық мекемеде жан тәсілім етті. Қылмыстық кодекстің 345 бабының 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалық зерттеулер тағайындалды. 16 жастағы марқұм бір үйдің жалғыз ұлы болған көрінеді. Артында анасы ғана қалыпты. Түркияда Қазақстан азаматы оқ құшты. Сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша оқиға Чекмекей провинциясында болған. Көпқабатты үйлердің жанында белгісіз екі адам оқ жаудырыпты. Атыс кезінде оқ отандасымызға тиген. Ол елшілікке жарақат алғанын айтып хабарласқан. Консул дереу зардап шеккен азаматты Стамбулдағы ауруханаға жеткізді. Қазір ол оқты алып тастайтын отаны күтіп жатыр. Денсаулығы дәрігерлер бақылауында. Министрліктің мәліметінше азамат Түркияға 2 жасар қызын емдетуге апарған екен. Серік Күдебаев Қазақстаннан Қырғызстанға тау арқылы өткен болуы мүмкін. Қашқын полиция генералының өзі туып өскен елді мекендегі тау ішінде шаруа қожалығы бар. Оған ізін жасыру үшін жол көрсетіп көмектескендер болуы ықтимал. Бұл туралы Сенат кулуарында шекара қызметінің басшысы мәлімдеді. Рабочие предположения есть. Күдебаев тау арқылы өтті деген бірнеше болжам бар. Оның өзі туған жердегі елді мекеннен алыс емес маңда. Тау ішінде шаруа қожалығы бар. Жол көрсететін жақсы серіктері де болған шығар. Қазір біз осы нұсқаны қарастырып жатырмыз. Алайда түсінесіздер ғой, ол жерде тау жотасы 672 шақырымға созылған. Жұмыс бүгін ертең бітпейді, жалғасып жатыр. Ерлан Алдажұмановтың айтуынша, қазақстандық шекарашылар қазір қырғызстандық әріптестермен тығыз жұмыс жүргізіп жатыр. Айта кетейін, қаңтар оқиғасы кезінде Алматы облысының коменданты бола тұра қызметтік орнын тастап, бас сауғалаған Серік Күдебаевқа ауыр зардаптарға әкеп соққан қызметтегі әрекетсіздік үшін айыпталған. Ол шекарадан Қырғызстанға 23 наурызда өтіп, содан кейін Бішкек әуежайынан Түркияға ұшып кеткен деген мәлімет бар. Оның үстінен бас прокуратура қылмыстық іс қозғап, халықаралық іздеу жариялады.
Аты бар, заты жоқ. Әлеметтік желде нарықтағы бағадан 2-3 есеге түсіріп, арзанға бренд телефондарды сатамыз дегендер ұсталды. Қылмыстық топ жарнамаға сеніп қалған қазақстандықтарды 2 миллион теңгеге алдап кетіпті. Жедел профилактикалық шара барысында күдіктілер Атырау қаласында қолға түсті. Олар 18 және 56 жастағы Алматы тұрғындары болып шықты. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Елімізге 20 мың қорап темекіні заңсыз кіргізбек болғандар ұсталды. Контрабандалық тауардың құны шамамен 5 миллион 400 мың тенге. Түрлі маркалы шылымды Қырғызстаннан елге асырмақшы болған. Шекарашылар бұл өнімдерді Жамбыл облысының Сыпатай Батыр өткізу бекетінде тәркіледі. Енді бұл темек өнімдерін қайтпек керек мәселесі Мерке ауданының мемлекеттік кірістер басқармасы шешетін болады. Маңғыстауда қоқиғаздар қырылып жатыр. Өлекселерді қой бағып жүрген 7-ші сынып оқушысы тауып алған. Бұл Бейнеу ауданына қарасты Сам құмы. Оқушы 5-1-де өлген қоқиғазды бейне жазбаға түсіріп алыпты. Ал құстың бұл түрі Қазақстанның қызыл кітабына енген. Бір қызығы, дәл осындай жағдай тура бір жыл бұрын 2022 жылдың 24-ші сәуірі күні болған екен. Ол кезде қызыл кітапқа енген құстардың өліміне аймақтағы қолайсыз ауа райы себеп болуы мүмкін деген пікірлер айтылған. Ал бұл жолы мамандар миграция кезінде әлсіз құстар орта жолда қонып, әрі қарай сапарын жалғастыра алмай қырылып қалған деп болжап отыр. Десе де тиісті сынамалар алынды. Абайлаңыз, Каспий теңізінің жағалауында қолтырауындар жүр. Әлеуметтік желде көпшіліктің үрейін алған бейне жазбаны қазнет қолданушылары қызу талқылауда. Алайда алаңдауға еш негіз жоқ, себебі бұл фейк ақпарат. Маңғыстау облыстық орман шаруашылығы инспекциясының басшысы Ғаббас Досатов бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын айтты. Оның сөзінше қолтырауын тұщы суда өмір сүреді. Олар Африка сияқты тропикалық және субтропикалық аймақтарда тіршілік етеді. Яғни қолтырауындар біздің климатқа мүлдем бейімделмеген. Алматылық дәрігерлер баланың жұлынған саусағын тігіп берді. Мұндай бірегей микрохирургиялық ота елімізде алғаш рет жасалды. Бүлдіршін көшеде жүріп ең кішкентай саусағын зақымдап алып, онысы сүйегімен қоса салбырап қалыпты. Ата-анасы бірден ауруханаға жеткізген. Дәрігерлері реанимация үстеліне жатқызыпты. Ота 5 сағатқа жалғасқан. Хирургтер саусақты сақтап қалу мүмкіндігі өте аз болды дейді. Операциялық микроскоп арқылы тіндер мен қан тамырларын тігіп, зақымданған саусақ артерияларын диаметр өте кішкентай жүге талшықтарын, сүйек, сіңір тамырларды кесілген саусақтағы қан айналымын жалғатты. Бұндай ауыр отаны жасайтын микрохирургтер елімізде тапшы. Ата-анасының ақ халаттыларға алғысы шексіз. Номер қала 2-ші ауруханада баламның қолына операция жасаған еді. Врач Ерлан Қадралимыш, Ұлжан Сұлтанымнаға мың алғысымды айтамын, жұмыстарын салға баса берсін, жетістіктен жетістікке жете беріңіздер. Көп-көп рахмет сіздерге, алғысым шексіз. Алматыда тұрақты жол ұлттық әлеуметтік эконауқаны басталды. Бұл шараның басты мақсаты өскелең ұрпақты қоршаған ортаға жанашыр болуға тәрбиелеу. Оны қала әкімдігі мен шаһардағы іскер әйелдер қауымдастығы бірлесіп ұйымдастыруда. Жоба бірнеше кезеңнен тұрады. Инновациялық идеяларға негізделген экофестиваль мен шығармашылық байқау өткізіліп, ағаш отырғызылады. Іле Алатау ұлттық паркінде сенбілік ұйымдастырылады. Үздік инновациялық идея ұсынған команданың 10 миллион теңге ұтып алуға мүмкіндігі бар. Биылғы жылы жастардың арасында 10 миллион теңге ұтылады. Сол инновациялық фестиваліне қатысқан 10 команда Алматы қаласына келіп, әртүрлі білім салалардан біліктілігін көтеріп, сол конкурстарында қатысып, мынау жүлде қорға ие болады. Ардақты көрермен, күндізгі жаңалықтарға келіп түскен ақпараттар легосымен тәмәм. 18:30-да басты жаңалықтарды көріңіз. Еуразия бірінші арнасы қосулы болсын.